Санақтан онлайн өткендер саны 7 миллионнан асты. Онлайн санақтан өткендер саны бойынша Түркістан облысы алда. Мұнда 913 мың адам санақтан өткен. ТМД мемлекетаралық статистикалық комитетінің төрағасы Владимир Соколин шараның ұйымдастыруына жоғары баға берді. Халық санағы аясында атқарылып жатқан жұмыстармен танысу үшін ол Нұрсұлтан қалалық статистика департаментіне барды. Кейінірек ТМД мемлекетаралық статистикалық комитетінің төрағасы Байқоңыр аудандық әкімдігі ғимаратында орналасқан инструкторлық участке жұмысымен танысты. Мұнда жауапты өкілдер мен инструктор бақылаушылар жұмыс барысымен туындаған мәселелерді қалай шешіп жатқаны туралы толыққанды айтып берді. Қолға алынған шаралар сапалы мәліметтерді алуға мүмкіндік береді. Бұл бірінші кезекте мемлекет үшін аса маңызды. Цифрлық жолмен мәлімет жинау тәжірибесі сіздерде алғаш рет қолданылып отыр. Осы тәжірибе басқа да тымыды елдер үшін қызық боларына сенімдімін.